Қымбатты телекөрермендер, эфирімізді әрі қарай жалғастырамыз. Өздеріңіз байқағандай, қонақжай студиямызға келіп жайғасқан меймандарымыз бар. Ендеше қонақтарымызбен таныстыра өтейін. Жақында ғана Қарағанды қаласында тоғызқұмалақтан өткен республика чемпионатының жеңімпаздары бүгін бізде қонақта. Ақкенже Қуанышқызы, тоғызқұмалақтан төрт дүркін облыс чемпионы, және Қабылбеков Шағбан Айдосұлы, Қарағанды қаласында тоғызқұмалақтан өткен республика чемпионатының жеңімпазы, және екі дүркін облыс чемпионы, және кішкентай ғана бүлдіршін дердің жаттықтырушысы бүгін бізде қоса қонақта Арстан Абдолла Төреғалиұлы тоғызқұмалақтан бірінші санатты жаттықтырушы Қазақстан Республикасының тоғызқұмалақ қайраткері ұлттық дәрежедегі төреші. Қош келдіңіздер. Қайырлы таң. Қош келдіңіздер. Көңіл күйлеріңіз қалай? Жақсы. Судьямыздың төріне қош келдіңіздер дейміз. Тағы да бір мәрте. Ендеше алғашқы сөз кезегін Арстан мырза өзіңізге бергіміз келіп отырып, аталмыш Қарағанды қаласында өткен тоғызқұмалақтан чемпионаттың негізгі өткізілу мақсаты туралы және қалындай өнер көрсетіп келдіңіздер. Нәтиже қалай болып жатыр? Сонымен таныстыра өтсеңіздер. Жалпы Қарағанды қаласында биыл өткен Қазақстан Республикасы чемпионаты өте ерекше болды. 20 команда қатысты, облыстардан облыс орталықтары бар, үлкен қалалар бар. Әр спорт түріміз енді 9 жасқа дейін бөлек, 10-11 жас бөлек, 12-13 жас бөлек өткізіледі ғой. Әр жасөспірімдердің ерекшелігінде 56-55-тен оқушы қатысты. Соның ішінде 9 жас қыздар арасында мына Қуаныш қызы Ақкенже, Қасым Нұртая дейтін тағы бір жүлдегеріміз бар. Сосын Қабылбеков Шағбан. Енді бірінші классика түрінен басталған кезде Қасым Нұрсая 9 жастағы қызымыз 3-ші орын алды. Одан кейін Рапид басталды. Енді келесі кезек билетке келген кезде Ақтөбе тек бір алтын бір қоламен 3-тікке кіре ме кірмей ме деген өте қауіпті жерде тұрдық. Соңғы осы билет ойында Ақтөбе 13 жас ұлдан Ғалымжан Темірлан өзінің екінші алтын медалін алды. Содан кейін Қуаныш Ақкенже бір медаль, Қабылбек Шағбан бір алтын салып қоржынымызға. 4 алтын медаль мен Ақтөбе облысы бірінші орынға шығып кеттік. Негізі бізде орын 6 мен есептеледі ғой. Алтынның санына қарай есептеледі. Күміс қоланы артынан есептейді. Осы жас бүлдіршіндердің арқасында Ақтөбе облысы Қазақстан Республика чемпионы атанды. Ендеше Ақкенже мен Шағбаннан сұрайық. Жарыс қалай өтті? Жақсы. Жарыс өте жақсы өтті. Әр ойынымыз өте тартымды өтті. Неше жастасыңдар жалпы өзі? Біз тоғызамыз. Ал осы тоғызқұмалақпен айналысып жүргендеріңізге қанша уақыт болды? Маған 4 жыл болды. Маған 2 жыл. 4 жылда 4 дүркін облыс чемпионы атанып отырсың бағырке демек? Негізі, неліктен тоғызқұмалақты таңдадыңыздар? Өте қызық болмасы сіздер үшін, неліктен басқа спорт түрі емес? Маған, мен ең алғашқы менің апам қатысқан болатын. Сосын, мен апамның артынан еріп, қызыққандықтан апамның артынан еріп қатысқан болатын. Шағбан, Шағбан? Мен бе қызы. Қызығып кеттім, тоғыз жылына қалсын, қасқым бекпет. Шағбан, есімің ерекше екен. Есіміңді кім қойған сені? Нағаш атам. Нағаш атам қойған. Ерекше екен есімің. Ендеше, бұл айтып жатырмыз ғой, Арстан мырза. Тоғызқұмалақ адамның логикасын дамытуға арналған негізгі спорттың түрі болып есептеледі. Яке олимпиадалық емес, ұлттық спорт түрі болып есептеледі. Қазіргі кезде қалай ойлайсыз, бұл спортты олимпиадалық деңгейге дейін жеткізу үшін қандай жұмыстар жасалуы керек? Және жастардың қазір тоғызқұмалаққа қызығушылығы қалай? Жалпы Қазақстан бойынша қазір тоғызқұмалақ өте қарқынды дамып келеді деп айтуға болады. Бұл енді ақыл ойды кеңейтетін ойын болғандықтан бұны қазір шетелде көп насихаттап жатыр. Әлемнің 134 елі ойнайды. Осы үгіт насихат жүргізу жұмыстарында дүниежүзілік тоғызқұмалақ федерациясының бастығы Алихан Байменов, дүниежүзілік тоғызқұмалақ федерациясының бас хатшысы Мақсат Шотаев деген азаматтарымыз бар. Сосын осы өзіміздің Ақтөбе жерлесіміз Қазақстан Республикасының еңбек сіңірген жаттықтырушы Төлеген Бауыржан деген жігіттер
осы шетелде көп үгіт насихат жұмыстар жүргізіп, семинар өткізіп жатыр. Көптеген ғылыми еңбектер ұстап, кітаптар жазып, солардан қазір шетелде көптеген дәрістер алып жатыр. Қызығушылық өте көп. Мына алпауыт мемлекеттердің қызығуы осы балдардың миының дамуына, ақыл ойының дамуына көп әсер ететін болғандықтан олар қатты қызығып жатыр. Сондықтан барлық жерде мына бізден мамандар шақырып, кеңестер алып жатыр. Оның бір мысалы осы 22-ші жылы, өткен жылы қараша айында бізде 6-шы әлем чемпионаты өтті. Мына өнер орталығында соған 20-дан астам мемлекет қатысты. 80-ге жуық спортшы. Ол бұрынғы ТМД елдері бар, Азия бар, Еуропа бар, тіпті мұхиттың ар жағынан ақштан және Колумбиядан қара нәсіл жігіттер келіп ойнап кетті. Қызығушылық өте мол. Қазақстанда қазір 200 мың үстінде тоғызқұмалақпен айналысатын спортшылар бар. Өте жақсы дамып жатыр. Енді олимпиадалық турнирге еніп кетсе өте күшті болар еді. Сіздің қанша шәкіртіңіз бар? Менде жалпы 60-тай шәкірт бар қазір енді. Спортшыларымызға қарасақ, бірінің жасы 9-да деп жатырмыз, біреу 4 жыл болды, 2 жыл болды қатысқанына. Алда осы спорт түріне қанша жастан бастап бейім деген дұрыс? Бізде негізі 6 жастан бастап келген санау білу керек. Бірінші мақсат санау білу керек, ары қарай біз өзімізді алып кетеміз. Санау білсе, ертерек келген жақсы. Мысалға мына ақкенше былтыр Алматыда Қазақстан республикасы чемпионатында 3-ші орын алды. Керемет. Сонда кішкентай болса да. Енді ана 9 жас өзімен үлкен апаларым ойнады ғой. Сәл күші жетпей қалды. Бұл енді алды мінекей жақсы. Қазіргі жастарымыз дарынды. Балалар спортта да, білімде де өзінің өнерлерін, өздерінің жетістіктерін көрсетіп жүр. Негізі бұл 9 құмалақты ойнау үшін сан білу керек, иә, міндетті түрде. Ол үшін мектептегі математика пәні маңыздырақ болады. Математика нешемен оқисыңдар, балалар? 5-пен. Екеуің де 5-мен оқисыңдар ма? Екеуің бір сыныпта оқымайсыңдар ма? Жоқ. А, екеуің екі бөлек мектепте, иә? Екі мектепте оқиды екен ғой. Енді қазіргі кезде, енді шындыққа тура қарасақ, 9 құмалақ ойынын аса бір қатты көбісі елей бермейді, иә? Соны бір насихаттау мақсатында қандай жұмыстар жүргізген дұрыс? Жүргізіп жатырсыздар? Жалпы енді мына ауданнан, біздер ауданда тұрамыз ғой, ауданнан осындай жеңіс жетістікке жеткен балдарды көргеннен кейін ата-аналар қызығып балдарын бере бастайды. Бұл енді тек қана санап үйреніп келген бала 8-9 жасында жұптақты айыра біледі. Оны жасыратын ештеңе жоқ. 3-4 сыныпта келген балдар жұптақты әлі дұрыс білмейді мысалға. Оларға жұптақ міндетті түрде керек. Себебі ең соңғы құмалақ қарсыласың тақ құмалағын жұп қылған кезде ұтып алынады ғой. Сондықтан жұптақты үйренеді. Бірақ енді қажеттігімен 9 құмалаққа қатысқан балдар өзінің қатарларына қарағанда оқ бойы алда келе жатты. Оны математика мұғалімдері растайды. Бір жігіт 8 қырлы, 1 сырлы болу керек. Тоғызқұмалақ спортынан басқа. Шағбан, басқа қандай спортқа қызығасың сен? Футбол. Футбол жиі ойнайсың ба? Е. Ал Ақкенже. Ақкенже сен ше? Мен шамалда волейболға. Одан бөлек басқа өнерге қызығасың ба? Ән айту, мысалы би билеу деген сияқты. Жоқ. Болашақта кім болғыларың келеді? Мен пожарник. Пожарник? Өрт сөндіру. Ақкенже өзің ше? Мен ұстаз. Мұғалім ба? Иә. Қай пәннен сабақ бергің келеді? Математика, қазақ тілі, сондай сабақтардан. Алғаш айтқан кезде математиканы айтып қалып жатыр. Демек қазіргі кезде де тоғызқұмалақ спортының болашақ мамандығын таңдауға деген септігін тигізіп жатқандығын айқындап көрсетуге болады. Енді дұрыс айтасың, дәл осы тоғызқұмалақты менің ойымша енді бұл математиканы, яғни баланың ойлау қабілетін арттыратындықтан бір бөлек бір пән ретінде енгізсе бір керемет болатын секілді. Мүмкін ондай ұсыныстар да тасталған шығар. Жалпы математика тұнттырған, тоғызқұмалақ тұнттырған математика бар. Бұның ішінде математика 4 амалдың бәрі бар. Сосын мына бай отау деген болады. Бір отауға 28, 30, 40 құмалақ жиналып қалады кейде. Соны 18 отауға таратқан кезде әр отауда қаншама құмалақ пайда болады, қандай тақтада позиция пайда болады, соның бәрін осылар алдын ала есептеп және алдағы 2-3 жүрісті біліп отырады. Бұл ақыл ойын кеңінің дамуына. Енді жалпы осы 9 құмалақты мектеп бағдарламасына қосса өте күшті болар еді. Рахмет. Балалар телеарнаға алғаш шығуларың ба?
бірінші рет шығып тұрсыңдар ма? Ендеше біз тікелей эфирдеміз. Дәл қазір сіздердің де ата-аналарыңыз қарап отқанда сенімдіміз. Міне, екінші камера қарап, қол бұлға қоюларыңа болады. Үйшілеріңе сәлем айтасыңдар ма? Сәлем жолдайсыңдар ма? Сәлем айта ғой. Кімге сәлем айтасың? Анама, әкеме, апаларыма сәлем айтамын. Шағбан? Анама, әжеме, әкеме айтамын. Рахмет, Арсан Мырза, құрметті кішкентай бүлдіршіндер, бағдарламамызға келіп сұхбат бергендеріңізге. Алдағы уақытта да осы тоғызқұмалақ спорты бойынша, өзге де спорттар бойынша тек топ жарып, үздік белестерді, биік белестерді бағындыра берулеріңізге тілектеспіз. Рахмет, бағдарламамызға келіп сұхбат бергендеріңізге.